ақш конгресінде президент джо байденге импичмент жариялау бойынша тыңдау басталды конгресс өкілдері тоғыз айдан бері ақ үй басшысының барак обама тұсында вице президент болғаннан бергі әрекетін сүзгіден өткізген тергеу нәтижесі Ағы башысының баласы әкесінің лауазымын пайдаланып украина мен қытайда бизнес жүргізу арқылы санаулы жылда ондаған миллион доллар заңсыз пайда тапқанын көрсетіп берді дейді депутаттар алайда қарсы тарап мұны жоққа шығарып отыр сарапшылар да бұл айыпқа күмәнмен қарайды себебі 2019 және 2021 жылдары демократтар президент дональд трампқа да екі рет импичмент жариялаған